қасым жомар тоқаев еуразиялық экономикалық одақтас елдердің басшыларына шетелдік компанияларды басқа жерге көші үшін қолайлы жағдай жасауға шақырды бұл санкцияларды ескере отырып тұтынушылардың да қажеттілігін жабуға мүмкіндік бермек мемлекет басшысы жоғары еуразиялық экономикалық кеңестің кезекті отырысында осылай деді бүгінде байқалып отырған санкциялық қайшылықтар шын мәнде, бұрын соңды болмаған қазіргі саяси геосаяси жағдай әлемдік экономиканың дамуына да түбегілі өзгерістер енгізіп отыр халықаралық валюталық қордың болжауынша жаһандық экономиканың өсімі үш бүтін азайған бұған қарамастан ода қамши мемлекеттердің әлемдік және аймақтық сын қатерлер жағдайында өзара күш біріктіре отырып әлеуметтік экономикалық кедергілерді сәтті еңсеретініне президент сенім білдірді особое внимание предлагаю уделить вопросу формирования санкцияларды ескере отырып шетелдік компаниялардың басқа жерге көшу үшін қолайлы жағдай жасау мәселесіне айрықша назар аударуды ұсынамын әлемдік алпауыт елдерде, еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің геоэкономикалық орналасу жағынан басымдыққа ие екен жақсы білет. сондықтан 180 миллион тұтынушысы бар нарығымыздың әлеуетін елемеу мүмкін емес аталған шараларды 12 айдың ішінде жүзеге асыруды ұсынамын саммит барысында президент көтерген тағы бір бастама ол үшінші елдермен және интеграциялық бірлестіктермен экономикалық ынтымақтастықты кеңейту қазіргі жағдайда аталған бағыттың өзектілігі арта түспек осы ретте мемлекет басшысы комиссия мен үкіметтерді аталған жұмысты жеделдетуге шақырды сондықтан сөзден нақты іске көшу маңызды в это непростое время особая актуальность обретает вопрос расширения қазіргідей күрделі кезеңде үшінші елдермен интеграциялық бірдестіктермен экономикалық ынтымақтастықты кеңейту және тереңдету мәселесі өзекті болып отыр бұл жөнде былтыр қазан айында өткен жоғары кеңестің отырысында айттым қазақстан еуразиялық экономикалық одақ органдарына төрағалық еткен кезде осы бағыт басымдық ретінде айқындалды өткен жылдың соңында шанхай ынтымақтастық ұйымымен өзірі түсіністік туралы меморандумға қол қойылды тез арада жұмысты қолға алып нақты жобалар мен бастамаларды талқылауды бастау керек бүгін біз индонезиямен еркін сауда туралы келісімге келу жөнінде келіссөзді бастаймыз үндістанмен келіссөз жүргізіліп жатыр моңғолиямен келісім пысықталу сатысында